Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен аңдатпаға назар аударыңыздар. Саран қаласындағы көшелердің 8% ғана мемлекеттік тілдегі атауға ие. Шахар әкімі Анатолий Шкарупа көше атауларын өзгертуге неге қарсы? Ағымдағы жылдың қараша айында Анар Теміртау бағытында 93 шақырымға созылған жол магистралы ашылмақшы. Мемлекеттік тілді білмейтін қарағандылық шенеуніктер сынақтан сүрініп жатыр. Сол себепті тіл мамандары мемлекеттік қызметкерлерге қазақ тілін үйретудің тиімді әрі жанаша жолдарын іздестіріп әлек. Саран қаласының әкімі Анатолий Шкарупа көше атауларын өзгертуге қарсы екендігін ашық мәлімдеп отыр. Сөзінше, кеңестік дәуірден келе жатқан атауларды айырбастаудың еш қажеттілігі жоқ. Алайда ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай президент әкімшілігі қазіргі идеялық көзқарас бойынша көнерген елді мекендер мен көшелерге патриоттық рухты нығайту мақсатында жаңаша атау беру жөнінде тапсырма жүктеген болатын. Ал Саран қаласында Рабочая, Безымянная, Юности, фестивальная, солнечная, веселая, чудесная сынды мән мағынасыз көше атаулары толып жатыр. Саран қаласында 238 көше бар. Оның 138-інің мән мағынасы ескіргендігін жергілікті тілдер дамыту бөлімі де мойындап отыр. Тек 8% ғана мемлекеттік тілдегі атауға ие болған. Яғни мұндағы бар болғаны 20 көшенің аты қазақ тілінде. Биыл ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына байланысты президент әкімшілігінің басшысы Әділбек Жақсыбековтің жекелеген көшелер мен нысандарға қоғамдағы патриоттық рухты нығайту мақсатында бірқатар тұлғалардың есімін беруге және қазіргі идеялық көзқарас бойынша көнерген елді мекендер мен физика-географиялық атауларды тарихи атауларға өзгерту шараларын қабылдау жөнінде тапсырма берген болатын. Аталмыш жұмысты жүргізуді облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков те қала аудан басшылары мен облыстық тілдерді дамыту басқармасына жүктеген болатын. Президент әкімшілігінің тапсырмасын жүзеге асыруда нәтижелі жұмыс жасап жатқан өңірлер жоқ емес. Мәселен, Абай ауданында 44 көшенің атауын өзгерту үшін құжаттар рәсімделіп, халық арасына түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Ал Саран қаласының ақсақалдары өздері жүгіріп, жауапты мекемелерге көше атауын өзгерту бойынша ұсыныс хат тастағандар мен жергілікті шенеуніктер мәселені жылы жауап қойып, жұмысты тоқтатып отыр. Қаламызда өткен кешегі брифингте Саран шаһарының басшысы аталмыш науқанға деген көзқарасын ашық білдірді. Может быть, это неправильно, может быть, это нехорошо, но приходит обращение, там, подписались 10 человек, хотят переименовать улицу Кошелева. Ну, что плохого сделал Олег Кошелев? Әкім айтқан Олег Кашево есімі қойылған көшенің атауын өзгертуге жергілікті тұрғындар құлшынып отырған жоқ. Олар Рабочая, Безымянная, Юности, Фестивальная, Солнечная, Веселая, Чудесная сынды толып жатқан мән мағынасы көшелерге егемендігіміздің ширек ғасырлық мерейтойында ел мүддесіне еңбек еткен бірқатар тұлғалардың есімдерін беріп, ұлықтауды көздеген болатын. Тым құрығанда Огородная сынды шынымен де күлкілі көше атауын қазақшалауға әрекет етпеген Анатолий Шкарупа ұсыныс жасап жүрген 10 шақты адамның талай жыл Саран қаласының гүлдену жолында еңбек еткен ақсақалдар екендігін білмейтін шығар бәлкім. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына байланысты біздің атақты тұлғаларымыздың есімін көшелерге беруге болатын рұқсат берді. Енді жаңағы ақсақалдар жиналып осы мәселені көтеріп жатыр. Енді жерде қалмайтын шығар, мен осыған сұрап алайын өз ауыздарыңыздан. Біз келеміз ғой осы 5-6 айда жаңағы жаңа көшенің атын түсіруге онда. Әлбетте келеміз. Нұргүл Советовна. Аха. Скажите. Ал нағыз идеология жұмысын жүргізу тиіс әкімнің орынбасары Ералы Оспанов ақсақалдардың көзінше мәселені қарастыратынын айтып уәде бергенімен әзірге нәтиже жоқ. Бұл аздай брифинг барысында бастығының сенімді айтқан сөздерінен арқаланса керек, жиын соңынан кейін аталмыш мәселені бірнеше айдан бері көтеріп келе жатқан арнамыздың тілшісіне келіп сес көрсеткен.
Соңын ала мен өз сұрағымда әрең қойдым деуге болады. Бұл аномастикаға байланысты болатын. Саран қаласының әкімі бұл сұрағыма менің жеке пікірім білдірді. Яғни Саран қаласында көше атауларын қайта атауға біз бүгін ертең асықпаймыз деген сыңайда жауап берді. Брифинг аяқталысымен Саран қаласы әкімінің орынбасары Ералы Оспанов мен жаңағы Саран қаласындағы көшелердің атын айырбастау мәселесіне байланысты бұрында дабыл бағдарламасында мәселе көтерген болатынмын. Жаңағы әкімнің жауабына арқаланса керек, көшені айырбастамаймыз деген маған келіп, жаңағындай көшенің адамы сияқты маған доң айбат көрсетті сөзбен. Саран қаласын басқарып отырған қос шенеуніктің бұл күндері неге көңіл күйлері жоқ екендігі түсінікті. Шағын қалада 2013 жылы 5 миллиард теңге бөлініп құрылысы басталған орталықтандырылған жылыту қазандығы әлі күнге дейін қолданысқа берілмей отыр. Тіпті әлі салынып бітпеген нысан электр энергиясы үшін қарызға батып үлгерген. Ал жолаушы тасымалдайтын қоғамдық көлік қаланың орталық көшесімен ғана өтіп, бірнеше аялдама ғана жасайтын көрінеді. Оған себеп бірнеше жыл бұрын жөндеуге байланысты қазылып тасталған автобус жолы әлі қазулы күйінде жатыр. Осы мәселелер қалай шешудің жолын таппай жүрген қала басшысының көше атын айырбастау ұсыныстарын қарастырып жататын уақыты да жоқ болар. Алмаз Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық үйлестіру кеңесі кезекті отырысы барысында кәсіпкерлерге қолдау көрсету тетіктерін қарастырды. Жиынға шағын кәсіп иелері мен Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Марғұлан Кәрібеков қатысты. Кәсіпкерлер қаржылай қолдау мен несие алудан кейінгі мекеменің өнім өндіру көрсеткіші жайында кеңес мүшелеріне есеп берді. 1980 жылы құрылған есепті қызмет көрсету компаниясын бүгінде қызмет көрсету сапасы жақсарып жетілген. Мекеме иесінің сөзінше өткен жылмен салыстырғанда жұмыскерлер саны көбейген. Кәсіпорын алға қойған мақсатына толығымен жетіп отыр. Бүгінде мекемен 25 млн 794 теңге көлемінде алған несиесін 10 млн 961 теңгесі қалды. Осы соманы өтеу үшін компания басшылығы кеңес мүшелерінен қолдау сұрады. Осы уақыт аралығында бухгалтерлық қызметті кеңесті жетілдірдік. 4 жыл ішінде қызмет көрсету көрсеткіші 36 миллионнан 64 миллионға дейін өсті. 2012 жылдың наурыз айынан бір ғимаратты эксплуатацияға бердік. Оған қаражатты Халық банкінен алған болатынбыз. Кеңес барысында қаралған жобалардың басым көпшілігі қайта қаржыландыру, сыртқы қаражат мәселелері төңірегінде болды. Бүгінде еліміздегі экономикалық тұрақсыздылыққа қарамастан кәсіпорындардың көбісі дағдарыстан айналып өткен. Ал кейбіреулері жұмыс орындарын сақтап қана қоймай, керісінше арттырып, қуаттылықтарын көбейткен. Жоба аясында 52 адам жұмыс істейді. Әлеуметтік жоспар бойынша жоба Куряновка ауылының тұрғындарын жұмыспен қамтамасыз етеді. 16 ауыл тұрғыны күні бүгінге дейін мекемеде еңбек етіп келеді. Кондитерлік тағамдар дайындау мекемесі барлық техникалық жабдықтармен қамтамасыз етілген. Айта кетейік, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының мақсаты экономиканың шикізаттық емес секторларындағы өңірлік кәсіпкерліктің тұрақты және теңгерімді өсуін қамтамасыз ету. Сонымен қатар бар жұмыс орындарын сақтау және тұрақты жұмыс істейтін жаңа жұмыс орындарын құру болып табылады. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылдың қараша айында Анар Теміртау бағытында 93 шақырымға созылған жол магистралы ашылмақшы. Бұл жобамен облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Қарағанды Теміртау аймағына жасаған іс сапары барысында танысты. Жұмыс сапар барысында Асылбек Дүйсебаев қайта құру жоспарланған аумақтардың техникалық сипаттамаларымен танысты. Сонымен қоса іс сапарда Қазавтожол ұлттық компания облыстық филиалының директоры Қанат Шаймин атқарылған жұмыстары жөнінде есеп берді. Бүгінде 15,8 шақырымға созылған аумақтың қайта жөндеу жұмыстары 1Б категориясына өтеді. Яғни аталмыш аймақта цементті бетонмен төселген 6 жолақты жол торабы болады. Нәтижесінде құрылыс жұмыстары аяқталғаннан кейін жөндеуден өткен жолдарда көліктердің жылдамдығы сағатына 120 шақырымды құрамақ. 4-ші участок ноябрь айының аяғында Баймырза Теміртауға дейін тапсырылады. Сондықтан 1 декабрьге дейін Анардан бастап Теміртауға дейін 4 жолақты жолмен автомобиль жолдар қозғалысы іске тапсырылатын болады. Енді осы істеліп жатқан шараның аймағында бүгінгі таңда Теміртаудан Қарағандыға дейін келесі жылы жолды бастау жоспарланып отыр. Сметалық құжаттар бәрі дайын.
декабрь айында мердігер анықталып, келесі жылдың апрель айында жұмысты бастаймыз. Аталмыш аумақтағы қайта жөндеу жұмыстары үш блокқа бөлінді. Біріншісі Теміртау қаласындағы көлік жол айырығы мен жаңа теміржол көпірін құру болса, екіншісі Пришахтин сақинасы деп аталатын көлік жол айырығында қайта жөндеу жұмыстарын жүргізу. Үшіншісі Теміртау қаласындағы Каршасы көшесі мен Тихоновский көшесіндегі жөндеу жұмыстары. Почему? Потому что обычно генеральный подрядчик выигрывает, потом отдает на все подряд мосты, развязки. И особенно они как раз на полках, на этих моментах падают в мостах. Поэтому в ходе реализации проекта будет хромая. Айта кетерлігі, қайта жөндеу жұмыстары барысында құрылыс материалдарын 100% отандық өнімді құрайды. Оның 95% жергілікті материалдар. Іссапар қорытындысы бойынша Асылбек Дүйсебаев жауапты мекеме мамандарына бірқатар тапсырмалар берді. Айнұр Бекжанқызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымыздағы автокөлік жолдары әлде қайда жақсарып қалды. Бұл жаздағы жөндеу жұмыстарының нәтижесі. Мұны жергілікті шенеуніктер ғана емес, қала тұрғындары да атап өтуде. Ағымдағы жылы жол жөндеу жұмысы кең ауқымда жүргізілді және орасан зор нәтижесін көрсетті. Жаз мезгілінде көлік жүргізушілер үлкен кептелістерге тап болып, наразылықтарын білдірген болатын. Дегенмен де бұның бәрі бекер болмады. Бұрын соңды осындай көлемдегі жөндеу жұмыстары болмағандығын әкімшілікте ескере кетті. Ендігі кезекте көлік жүргізушілері кептеліссіз, ашық көшелермен қатынай алады. Биылғы жылы жолдарды өте жақсы жөндеген. Рысқұлов көшесі, Баженов көшесі де сөзсіз жақсы жасалған. Мына Прогресс көшесі де жөндеу жұмыстары аяқталып қалды. Жалпы айтқанда біздің бағыт бойынша барлығы жақсы жасалған. Шын көңілден ризашылығымызды білдіреміз. Өзінің әріптесінің пікірін Игорь Денисов тарастап отыр. Ол жолдың жақсарғандығын мойындайтынын айтты. Бұрын соңды шұңқырларды айналып өтіп, уақыт жоғалтқан болсақ, ал қазір бәрі ыңғайлы, әрі жұмыс кестесі де бұзылмайды, дейді көлік жүргізушісі. Жолдар жалпы жаман емес. Оңтүстік шығыс ауданындағы жолдар жақсы жасалған. 30-шы шағын ауданда да құрылыс әлдеқайда жақсы жүргізілген. Қала бойынша жалпы жаман емес. Бұрын шұңқырларды айналып өтуге тура келетін. Ал қазір тек қана алға деп жүре береміз. Барлық жөндеу жұмыстарының негізгі тапсырыс берушісі коммуналдық шаруашылық бөлімі. Басшылар бұрын соңды бұндай жөндеу жұмыстары болмағандығын кеуде керіп мақтанышпен айтты. Жөндеу жұмыстары ауа райының қолайсыздығына қарамастан осындай көрсеткіш көрсетуде. Дегенмен де әлі де аяқталмаған аймақтар болса да ауа райы бір қалыпқа келген бетте бітіреміз деп отыр. Биылғы жылы жөндеуді қажет ететін 29 жол бөлігі анықталған болатын. Тұрғындарда аш шағым айтпады. Ағымдағы жылы көрсеткіштерді көтердік. Ал енді кезекте ұсақтасты жолдарды асфальтқа айналдыруды мақсат етудеміз. 2017 жылы жекеменшік секторларда жөндеу жұмыстарын жоспарлап отырмыз. Мирамгүл Салқынбаева, Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік тілді білмейтін қарағандылық шенеуніктер сынақтан сүрініп жатыр. Сол себепті тіл мамандары мемлекеттік қызметкерлерге қазақ тілін үйретудің тиімді әрі жанаша жолдарын іздестіріп әлек. Осы мақсатта шаһарымызда мемлекеттік тіл, қазіргі қоғамдағы тілдік ахуал және көп тілді білім беру мәселесі тақырыбында республикалық ғылыми әдістемелік конференциясы ұйымдастырылды. Отырысқа филолог ғалымдар, тіл мамандары және қазақ ағылшын тілдерін оқытушылары қатысты. Конференцияның басты мақсаты тіл оқыту төңірегіндегі әдістемемен бөлісу және үздік тәжірибені насихаттау болып табылады. Әдістемелік конференция барысында үш мәселе қаралды. Бірінші, қазақ ағылшын тілдерін оқытудағы жаңа тәсілдер. Екінші, тілдер мәдениетаралық қарым-қатынас негізі және үшінші, әдебиетті оқытудың өзекті мәселелері. Бірінші мәселе төңірегінде Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің Қазақстандағы филиалы филология кафедрасының профессоры Несібелі Құрманова баяндама оқыды. Профессор қазақ тілін үйретудің тиімді тәсілдерін бірі коммуникативті оқыту, яғни тілдік ортаға бейімдеп үйрету екендігін айтады. Тіл қатысып, бірімен бір сөйлесудің өзі қазір қиындық қайнап бар жатыр. Бір отбасында, енді ал мектепте немесе тіл үйрету орталықтарында осы коммуникативті алу, тіл қатысып үйрету және тіл қатысудан тіл табысуға дейін бару
осы жолды коммуникативтік технология дейді. Ол қалай басталады? Сәлем сөз анасы дейді. Қазақтың сәлемінің түрлері бар, әрбір жас ерекшелігіне байланысты, әлеуметтік өзінің мәртебесіне байланысты сәлемдесу орындар бар. Бірақ біздерде тәсіл мынадай: интонацияны дұрыс айтпаймыз. Бірінші, көптеген мұғалім әріптестерге айтатынымыз, интонацияны дұрыс үйретпейді. Себебі орфографиялық жазылуы қалай, соны орфоэпия ретінде айтады. Қарағанды облыстық тілдерді оқыту орталығында 600 адам қазақ тілін меңгеріп жатыр. Олардың 80% мемлекеттік қызметкерлер. Бүгінде кез келген қала тұрғыны мемлекеттік тілден білімін тексеру үшін 5000 теңге төлеп сынақ тапсыра алады. Сынақ қорытындысы бойынша сертификат беріледі. Жалпы конференцияға 72 ғылыми жұмыс тапсырылған. Олардың басым көпшілігі қазақ және ағылшын тілдерін оқытудағы жаңа әдіс-тәсілдер тақырыбына арналған. Тілді оқытудың біріншісі коммуникативтік қатысым. Оны жаңағы тілді ортаға бейімдеп оқыту, тек қана ережесін, грамматикасын оқытып, немесе жаңағы белгілі бір қарым-қатынас сөз тіркестерін ғана оқыту, сөз аралымында, немесе орфографиялық жағынан ғана оқыту емес, яғни тілді ортаға бейімдеп оқыту қарым-қатынас құралы ретінде емін-еркін аудиторияда, немесе тілді ортаға бейімдеп оқыту дейді, жаңағы қазақы орталарға барып оқыту сияқты осындай әдістерін қолға алу керек деп қазір. Әдістемелік жиында Қарағанды облысын тілдерді оқыту орталығы ұйымдастырған. Бүгінде аталмыш мекемеде 780 адам мемлекеттік тапсырыс бойынша ағылшын және қазақ тілдерін үйренуде. Мұндағы оқу мерзімі бір жыл көлемінде. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымыздағы Алтын Сақа балабақшасы 5 жасқа толып отыр. Мектепке дейінгі білім беру мекемесі 2011 жылы балапан бағдарламасы аясында бой көтерген болатын. Бүгінде мұнда 320 бүлдіршін тәрбие алып, 32 маман еңбек етеді. Қаламыздың кішкентай тұрғындары мен олардың ата-аналары алғашқы мерейтойға арнап концерттік бағдарлама дайындапты. Алтын Саққа балалар балабақшасының 5 жылдығын тойлауға бүлдіршіндермен қатар ата-аналары үлкен жауапкершілікпен келген. Жиналған қонақтарды тәнті ету үшін балалар бар күштерін салып, ұзақ дайындалғандықтарын айтады. Кішкентай өнерпаздардың арасында мың бұралған бишілер мен күміс күмей әншілер де бар. С днем рождения поздравляю наш любимый детский сад. Пусть много лет подряд голоса детей звенят. Счастья, радости желаем. Для гостей, для ребят. Бала тәрбиесі бесіктен бастау алады. Елбасы аса мән беріп келген мәселелердің бірі – балалардың мектеп алды даярлығының тиісті деңгейде жүргізілуі. Сол үшін де балапан бағдарламасы 2020 жылға дейін ұзартылған болатын. Балабақша заман талабына сай жабдықталған. Мұнда 10 қазақ және 6 орыс тобы жұмыс жасайды. Биыл еліміздің тәуелсіздік алғанына 25 жыл толып отыр. Бұл мемлекетіміз бен халқымыз үшін ең басты әрі құнды мереке болмақ. Өйткені еліміз тұрақты даму жолына түсіп, биік белестерді бағындырды. Тәуелсіздігіміздің 25 жыл қарсаңында балабақшамызға 5 жыл толып отыр. Кеш соңында ата-аналар мен бүлдіршіндер бірігіп флешмоб биледі. Алтын Саққа балабақшасы бүлдіршінге үш тілді қатар үйрететін мектепке дейінгі білім мекемелерінің бірі. Мұнда әр балаға жеке көңіл бөлініп, еліміздің болашақ беделді азаматтары тәрбиеленуде. Аяжан Ералы қызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды. Құрметті көрермендер, апта соңы қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.